Бәріне салам, сіздермен бірге әдеттегідей Мико, достар. Біз бүгін, короче, GTA 5-ке реакция түсіретін боламыз және де қызықты сәттер. Онда видеоны қызықты сәттерді бастайық. Короче, бастадық. Ал енді бағана мотоциклді анадан түсіп қалды. Және де сатты, и потом, әрине, мынаны просто біліп тұрып істеді, достар, әйтпесе ол істемейді ғой. Әйтпесе бекерге ой қалай қалқыш еді, біліп тұрып істеген, достар. Мынау енді арттан ат, ойбай, бай, байқұсты өлтіріп тастағанын артық қой, одан да байқұс. Ойбай, байқұс емес, ол дос екен ол қысқа. Ал енді мотоциклін айдап отыр, және де не достар, машина просто артқа кетіп, басқа біреудің машинасы артқа кетіп қалды да боттың. А сосын и потом оны өзіне лақтырып жіберді. И потом ана адамын өлтірді. И потом всем папа убила, параллельно манила болды ғой. Какая разница. Короче, миссия орындалды дейді, достар. Ал енді мынау мотоцикл ұшып келе жатыр. Білмеймін, таудан құлап па, ойбай, таудан құлаған емес, таудан түсіп бара жатыр, достар. Мынау енді біти тас. Айбай, достар, мұны біти таяқшаға қадап қойған ғой. Достар, бұл қалай сонда? Және де, ой, мынау немене баг, достар? Кімде осындай болды? Смело лайк басып, анау тіркеліп кетіңдер комментарий, және де кімде сондай болды, әрине, комментарияға алтын күміспен жазып кетіңдер деп қойып кетесіңдер. Үлкен әріппен жазып кетіңіздер. А? Достар, көрдіңіздер ма? Просто көлік қалып кетті, и потом оны өртеп жіберді. Короче, отқа апарып тастаған ғой, короче. Енді аэропортқа келді. Қасыққа не істейді екен? Әлі не істейді? Тревор. Айбай, Треворды есіп кеткен қасқа дейді ғой. Дейді, короче, достар, мынау Тревордың жатқан. Как будто робот сияқты, достар. Ал енді мынау өзінше түрі анда самолет келе жатыр. Және де не? Не, достар, бұл баг па? Ал енді көрейік келсін. Келе жатыр, келе жатырмын. Парашютпен түсіп келе жатады, и потом мынау самолет қалып кетті. Оны білемін, достар. Ал енді мына Майклдың баласы ғой. Ұшып кетті, құлама. Ема, капотны басыма тарс еткізген ғой. Ой, балам, ой, балам, балам. Сен қашан осы қиналасың деп тұр ғой. Ал мына өзінше осындай ұшатын машинамен келе жатыр, өзінше как будто салт ойнап, қазір өзіңе түсіп кетеді деп ойласам, түспей қалды ғой. Қазір түсіп кететін шығар. Түсіп кетеді онсыз, достар. Быдырып түсіп кетсе, лайк басыңдар. Мынандай қалған ғой біреу. Ёп. Не. Ема, хедшот беріп кетті анаған. Ё-моё. Достар. Дос болып қалды ма? Не істеді? Қасқа. Ал енді миссия орындап отыр, достар, мында. Мүлде, мүлде, мүлде. А сол майысқан машинамен келе жатыр ғой. Быт-шыты шыққан баг. Багпен өртеніп қалған ғой, прикиньте, достар. Ал енді көрейік, көрейік, көрейік. Мында бірдеңе болып отыр. Бәсе, жаңа бірдеңе. Так что, достар, короче, бүйтіп жатыр. Ой, бүйтіп жатқан емес. Короче, мотоцикл отырды, дос отырды. И потом не, машина қалып кетті, достар, оны. Тарс еткізіп. Ұшып келе жатқан машина тарс еткізген ғой. Фургон деген машина, и потом шіріген ғой. А, shit. Деп. Айбы. Ё-моё. Өшіп қалды, машина өшіп қалды. Мен неге осындай ой неме болай деп жылап тұр ғой деп. Ал енді түн, және де қосқа кіріп кеткен ғой, достар. Бұл қалай, кімде, қалай дегенде, кәдімгідей болады енді, неге болмасқа. Енді бір ойбай, ойбай, ойбайсын несі, жүріп келе жат, енді от алдырып жерге жатқанда машина қағып кетеді ғой. Енді қазір граната 7, погоди, пока. Айбай, бір жерге басын ұрып алған ғой, достар. Секірді, баспен тұр ғой кәдімгідей, өзінше деп. Айбай, бразы жоқ, братан. Ну қалайсыңдар? Қызыл хп, қызыл хп болды, қалай өліп қалды? Машина, мотоцикл машина қақты да, и потом оған жақындан тарс еткізіп жарып кеткен ғой. Осы өліп қалды ана адам, и потом көлік өртенді, граната ма біріңке жіберді оған, и потом ол өзінше бұл менің машинам, сондықтан жарыл бір шегол көлігі, сосын білесің ба деп тұр ғой. Ал енді жоқ, жоқ, достар, жоқ, брат, жоқ, достар, өліп қалды. И потом мынау ұшатын мотоцикл не істеп отыр? Короче, достар, мынау бірдеңке деп істеп жатыр, және де бірдеңке не, достар, көтеріп қалған, и потом оны хедшот беріп жіберді ғой. Жоқ, братан, тоқта, өтінемін, брат деп тұр ғой. Ал енді тікұшақпен келе жатыр, қазір жарылатын шығар. Ой, ой, жарылған, қазір баспен түссе, прикол болады. Атыр парашют бар. Айбай, сұрап қалған, басына түскен самолет ана жаққа кетіп еді ғой. Қалай бұл машина, машина бери маған, куәсің бе? Ой, ой, достар, ана самолет, самолет автобустағы адамды өлтіріп, ой, түсіріп, өзі мініп алған ғой ана, ана машина, ана адам машинасын алған. Так, мынау вот жерден түсіп бара жатыр. Ойбай, жерге қарай айдап бара жатыр деп. Мен өлем, а өлем деп тұрғанда, айбай, достар, 19 болып қалды. Самолетпен бара жатыр, және де аман есен қонатындарын түсінбеймін. Бар ғой ше, бар, бар, бар ғой ше, ұшып бара жатыр, и потом қадап қалдыр, по-моему, и и и и и деп. Ема, просто, достар, осындай жарылыстар көп болмасын, басқа шын өмірде болмай қойсын. Туп тура қояды ғой, теп тегіс, и потом соғылмай. Монтаж жынды екен. Айбай, үш адам жүр. GTA онлайн еще бұл. Ема, торт немене, соны солай ғой деймін. Ал так что, достар, шілер тауынан қуып бара жатыр ғой деймін. Ей, туда, тоқта, брат. Досың қарашы. Миссия орындалды дей ма? А, миссия орындалмады деген сөз. Міне, достар, біздің видеомыз өз мәресіне жетті, короче, уақыты жетті. Сендермен болған мен, Мико. Достар, амандықта жүздескенше. Осындай видео шықсын деп, шығаршы деп қаласаңыздар, әрине, лайк басып, арнама тіркеле кетіңіздер. Давайте.